Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нубик Майнкрафтте. Бүгін біз деген боламыз және бүгін бізде андай және бүгін біз, достар, бүгін андай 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 қайталайтын боламыз. Және бүгін біз андай бүгін Нубиктің өмірін көремін боламыз. Давай, кеттік! Дума. Бұл видеода болған нәрсенің бәрі әзіл, достар. Біреудің көңіліне немесе намысына тиейін деп, немесе біреуді мазақ қылайын деп түсірген жоқпын. Бұл видеоны мен жай ғана көңіл көтеру үшін түсірдім, достар. Көңіл көтеру деп қабылдаңыздар. Ал бүгінгі, достар, видеоның демеушісі менің арнам. Менің арнамда қалған видеоларды да көріп кетіңіздер. Ал біз видеоны жалғастырамыз, кеттік! Ё-моё, мен не істеп қойдым кеше? Ё-моё, именно басы ауырып кетті ғой, ё-моё. Так, мына жерде, мә, мына қараңдар. Е, мына биік қылып салып жіберген ба, не? Мынаны, оны сындырып тастайын қазір. Е, мә, мына, тоқта, ей, братишка, бері кел. О, мә, мен душқа түсіп алдым ғой, суға түсіп алдым мен. Мә, мә, ема, мынау, мә, мынау, ема. Так, мына жақтан шығайын мен да. Так, мен мына жақтан шығайын онда. Так, қазір мен деген бар ғой, я не істеп алайын? Ана, о, мына қылыш, мына балтаммен ана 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 күрегімді алып алайын да қолыма да. Ема, ана, ана, достар, мә, ема, ананы салып келу керек бар. Мынаны егіп берейік біз, ә, достар. Ема, мына қараңдар. Мына, давайте, достар, мына жерге келеміз да, мына жерге чық еге саламыз да. Так, достар, мен сіздерге бүгін өзімнің өмірімді көрсететін боламын. Так, мен мына мына қараңдар. Сен кім? Ема, мына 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 жерге тұрып қалғансың. Ема, сен, е, Сквидвард, мына мына жаққа тұрып алғансың сен. Ема, шықсайшы, давай, бері қарай. Ема, достар, мына қараңдар, мынаны мына жерге біреу қойып кетті. Ема, мына, ойбай, ойбай, түсіп кеттім бе? Байқамай, мә, ема, достар, мен түсіп кеттім. Осы үшін сіздерге лайк қоюларың керек қой. Мә, ема, мен, ема, дос, ема, ну, так, ема, мына қараңдар, ема, мына қараңдар, ема, ема, мына қараңдар, ема, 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 ә, ема, мына ема, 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 мына қараңдар. Так, ема, мына қараңдар. Ема, анау. Ема, мына қараңдар. Қараңдар, ема. Нормально сөйлеші, адам құсаймын. Братан, Майнкрафт түсіріп жатыр, бәрі солай сөйлеп түсіреді. Сіздермен бірге нуб қой. Негізінде бар ғой, нубтың қалай өмір сүретінін көреміз. Және бүгін біз деген бар ғой, достар, қазір мына мына мыналарды жинап, сосын мыналарды жинап алайық, иә, бірінші, иә. Так, мыналарды жинап алайық біз деген қазір. Сосын бүгін біз, достар, деген бүгін не дегенге барайын деп жатырмық қазір. Так, достар, мына, ох, ема, анау маған салық төлеу керек қой. Ема, мына карточкасын тихаря алып кетейік, иә, достар. Мына карточкаларды тихаря алып алайық. Так, кішкене алайық та, осылай да болды. Қашамыз енді, иә, достар, осымен қашып кетейік, болды, иә. Қазір қашайық десеңіз, достар. Ох, блин, мына жерден, мына жерден де көрейік, достар, не бар екен ішін. Так, бұны или көрдік па? А, бұны көріп тастадық уже да. Мә, ема, ана жерді көріп тастадық, достар. Ема, так, мына жерді көрдік па? Көрдік жаңа ғана да, иә. Достар, мына жаққа барып көрейік. О, ана жақта бірдеңе жүгіріп жүр, достар. Ема, ана қараңдар, ема, ана қараңдар, иттер ғой анау, достар. Ема, ана қараңдар, иттер жүр, мына қара, достар. Ема, иттер жүр. Че там, братишка? Ойбай, ойбай, мына мені ұрып жатыр. Ема, достар, нубик ұрып жатыр, көмектесіңдерші маған, достар. Ема, нубик ұрып жатыр, қаштық, достар. Ема, е, достар, мен деген таңертең тамағымды ішуді ұмытып кетіппін ғой. Ема, оны да ұмытып бара жатыр екенмін ғой мен. Ема, қазір тамағымды ішіп, е, мына қасқырлар неғып жүр мына жерде? Әлі кетпеген ба, не? Ема, мен тамағымды ішіп алдым, болды. Енді қазір далаға шықсам, аналар тиіспей ме екен? Мен қазір бұларды балтамен басын жұлып алайын, иә. Бері келіңдер, ал, қақтасыңдар. А, ойбай, ема, мына қара, маған шабылып жатыр. Ой, жабылып жатыр мыналар. Достар, өздерің көмектесіп жүріңдерші. Ема, мына қара, маған жабылып жатыр бұлар, достар. Ема, мына қара, ема, достар, мыналар жабылып жатыр маған. Ема, достар, ема, ема, ема. Қараңдар, ема. Так, достар, мен оларды қазір айырып жіберемін қазір бар ғой, иә. Бүйгендеші, е, сендер нубқа секірдіңдер ма? Е, нубқа секіріп, сендер нубтан таяқ жеп қалдыңдар ғой. Ема, мә, мына қараңдар, достар, мен не тауып алдым? Не ғой мына? Көмір ғой да, көмір, көмір алып алайық онда. Қазір маған үйге барып не алып келейін да. Аты қандай еді дейді мынаның аты қандай еді? Ойбай, түсіп кете жаздадым ғой. Мына кирка алып алайын мен қазір. Мына жерден менде кирка болған, ә, міне, менде кирка бар. Так, мен оларды да салып қоя салайын мына жердің ішіне. Сосын бар ғой, достар, ше, мынаны да бүйтіп салып алайын. Тамақ керек болады маған, мынаны бүйтіп алайын да. Ема, мен қазір қарным қайтадан ашып кетті менің, достар. Мен тамақ жеп алайын, қайтадан стейк жеп алайын да. Сосын, о, жандан жан толып жатыр, достар. Ема, қараңдар, қалай тез толып жатқан, қараңдар. Ема, жын толып жатыр да. Енді, енді үнемі стейк жемесем бар ғой, иә. Ой, ё-моё, мынау неғып сынбайды, ей? А, енді сынды, достар. Ема, ана қараңдар, менде көмірім бар енді. Ё-моё, достар, қараңдар, мә, менде көмір бар енді, достар. Ема, қазір, достар, мен мына жақта ағаш, а, менде ағаш бар, болды. Мен темір не жасап аламын да. Қазір суға түсу керек еді, достар. Ема, суға түсеміз қазір. Так, давайте осыны жасап тастайық тез тез. Мен нубиктің енді бірінші киркасы, темір киркасы пайда болды, достар, қараңдар. Ема. Нубиктің бірінші киркасы пайда болды. Мен да новый достижение алдым, достар. Ема, қараңдар, давайте суға түсейік онда. О, мына қараңдар, Сквидвардтың досы жүр ғой. О, Сквидвард, че там, как ты? Е, мынау кетіп қалды. О, достар, мына қараңдар, мә, тас жатыр мына жерде, тас жатыр. Ема, достар, қараңдар. Так, демалып алайық кішкене да. Енді түсеміз. Хоп, достар, достар, достар. Так, достар, мына астынан сынбайтын сияқты ғой да, достар. Ема, онда бүйтеміз, достар. Менде бір жынды идея бар қазір да. Так, түсейік ішіне. Қай жерде еді біздің тасымыз, қай жерде еді? Мына жерді жауып тастаймыз тез тез. Содан кейін оған не бара алмай қалады қазір, су бара алмай қалатындай қылып жауып тастаймыз бұл жерлерді. Ема, менде жынды идея бар екен, достар. И потом мына жерді қазамыз, достар. Ема, менің жынды идеям, е. Мына қараңдар, бүйтіп мына жерді қазамыз қазір, достар. Бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп қазамыз, достар. Сосын бар қоямын мен ішін түсеміз. Ема, уже тас шықты, достар, қараңдар. Ема, уже тастар шыға бастады қазір. Қазір мен мына жерді қазып тастаймын, достар. Ема, о, міне кім еді, аты қандай еді мынаның, достар? Мә, мына уже шықты, көрдіңдер ма, достар? Енді осыны бүгін балқыту керек бізге. Ема, достар, мына қараңдар. Ойбай, су шығып кетті, достар. Ема, ана жерден су шығып кетті. Ей, достар, енді мынаның үстіне шығайық та. Ойбай, достар, мен көмірді ұмытып баратын. Мына жерде көмір алып көріп қалыппын мен, е мое. Так, мына жерді сындырып тастайық. Ой, мынау неғып үстіме қалып түсе жатады ғой, е мое. Так, мына жерде, е, мынау неғып тұр, е? Бүйтіп, бүйтіп қоя салайық та, достар, е. Так, менде қанша қалды өзі? Мына жер, мына қалай шығамын мен? А, мен болды, шықтым, достар. Уже кеш батып бара жатыр, достар. Енді мен, мына қараңдар, қазір үйге кіремін қазір. Так, мен мынаны енді бүйтейік. Қазір мынаны, менде жаңа уголь бар еді ғой, уголь, көмір бар менде да. Енді осымен тастар, темір балқытайық та, достар. Ема, темір балқытайық қазір. Так, енді, достар, менде қазір мына жерде тағы бір көмір бар еді, осыларды да балқытып тастау керек, достар. Ема, мына қараңдар, мен балқытамын. Ема, мына қараңдар, уже балқытып тастады, е, достар. Ема, қараңдар, бір темірден не жасауға болады екен, көріп алайық та, достар, е. Ема, ештеңе жасауға болмайды. Ай, бірдеңе жасауға болады екен да. Ема, достар, е, қараңдар. Ема, ана, не ғана жасауға болады екен да, достар. Ема, ана уже шықты. Давайте, достар, біз, давай, темір немізді жасап алайық, қылышымызды жасап алайық, достар. Ема, мына қараңдар, давайте темір қылышымызды жасап алайық сразу. Ема, дума, ой, кім еді аты? Нубикта енді сразу темір қылыш пайда болды, достар, қараңдар. Не дауыс шықты, достар? Ема, бірдеңе дауыс шықты. Е, аңқылдай бермеңдерші, достар. Ема, е, мына бағана екен, жаңа ғана уже тез тез өсіп қалыпты ғой да. Ема, достар, қараңдар, уже тез өсіп кетіпті. Ема, мына онда мына ағашты тез сындырып тастайық, достар. Қазір біз онда бүйтетін боламыз қазір, достар. Сосын бар ғой, сосын давайте тас кирка жасап алайық, өзімізге керек болып қалып жүр да. Ема, ема, уже тас кирка шықты, а, темір кирка шықты, достар. Так, енді өзімізге бір балта жасап алайық та, достар. Ема, мына қараңдар, қазір балта жасап аламыз. Ема, балта шықты, достар. Ема, қараңдар, темір балта, а, тас балта жасап алдық. Мынаны керек емес, мынаны ақтара салайық, иә. Ема, достар, мына аспандағы бұлтты қараңдаршы. Ема, достар, әдемі да бұлттар, иә. Сосын, достар, мә, о, мен таптым, болды, достар, қант тауып алдым, болды, достар. Ема, болды, енді қант керек емес маған енді, болды, достар. Қазір мен барамын да, енді осыған барып, қазір мен бүйтіп барайын да, достар. Ема, болды, е, достар, болды, енді мен қант бар, енді үйде қант жатыр дейсің ғой да, достар, е. Болды, енді менде қанша, үш, бірден үш қант бар. Енді жұмыртқа тауып алу керек. Жұмыртқа, жұмыртқа бар ма менде? Ойнап айтамын, достар. Ема, енді, достар, так, бұл Майнкрафт жұмыртқа да, достар. Енді бар ғой, иә, қазір үйге барып алайық бірінші да. Има, достар, енді үйге келдік міне, достар. Енді бар ғой, иә, қазір бар ғой, мен артық бүйтіп алайын да. Енді, достар, осылардың бәрін қазір неге саламын да. Ема, достар, мынау типа маған холодильник болады да, достар. Ема, мынаны бүйтіп мына жерге салып қояйын да. Сонымен, достар, қазір мен енді жұмыртқа іздеу керек бізге, болды. Сонымен тыкваның пирогын жасап аламын, достар. Ал осымен, достар, менің бүгінгі видеом аяғына келіп жетті деп ойлаймын. Егер менің бүгінгі пародиям ұнаған болса, онда өздеріңіз лайктарыңызды қойып, каналға тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Ал егер видеом ұнамаған болса, онда өздеріңіздің ойларыңызды комментарийға жазып кетуді де ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға чао!